Сәлем достар, құбылғыш бейнедегі қараңғы кейіпкерлер жайлы не білесіздер? Біздің құбылғыштар жайлы түсінігіміз кинодағы бейнелермен бұлыңғырланып кеткені рас. Себебі бірден қасқырға айналатын адамдар жайлы ойлаймыз. Алайда шын өмірдегі құбылғыштар қандай болады? Бұл орманда адасып кеткен 3 жасар Райкер Уэбб. Ал екінші фотода 2 күннен кейін табылғаны. Дәл сол бала. Жоғалған баланың ата-анасы қуанып табылған баланы құшағына алса да, өзге көздер бірден табылған бала жоғалған балаға еш ұқсамайтынын байқады. Сіздермен бірге Пазл арнасы бүгін Скинуокер атты тылсым құбылғыш жаратылыс жайлы айтатын боламын. Видеомыз басталмастан бірден лайк басып, арнамызға тіркеле отырыңыздар. Сонда осындай тылсым жағдайдағы оқиғалар өте жиі шығатын болады. Лайк басып тіркелдіңіз бе? Онда жалғастыра берейік. Америка құрама штаттары 3 маусым күні ата-анасының назарынан тыс қалған Райкер есімді 3 жасар бала орманды мекенде адасып кетеді. Дереу баланы іздеуге арналған топтар құрылып, орманды мұқият қарау жұмыстары басталады. Іздестірудің 2-ші күні басталған кезде адамдарда ақырындап баланы тірі табу үміті сөне бастайды. Себебі маусым айының күндері салқын болып, нөсерлі жаңбырдан соң ауа температурасы 4 градусқа дейін төмендеді. Ал бұл орманда жабайы аюлар мен пумалар барын ескерсек, 3 жасар бала үшін айтылған заттар қолайлы жағдайды еш тудырмайтыны анық. Десек те Райкер Уэбб 2 күннен кейін дін аман табылды. Адамдар оны жоғалған жерінен 5 шақырым жерден тапты. Тамақ жемеген, су ішпеген, тоңып, қорқып табылған Райкер 5 шақырым жолды жүріп, аңдарға толы орманда қалай тірі қалғаны әлі белгісіз. Баланың айтуы бойынша ол өте ұзақ уақыт жүріп, шаршап көзіне түскен бір қораға кіріп демалған екен. Ал бірер минуттардан соң оны осы мекендегі тұрғындардың шақырып айтылу бойынша құтқарушылар тапқан. Баланың қорқынышқа бөленгені соншалық, оның көздері бақырайған күйде ұзақ уақыт бойы болды. Құтқарушылар тобы баланы жылы көрпеге орап, тамағын, суын беріп, алғашқы көмегін көрсете бастаған. Дәл сол кезде осы фотосурет жасалды және барлық жерге Райкер Уэбб табылды деген жақсы хабар тарала бастады. Оқиға орнына дереу келген ата-анасы баласын құшақтап, сүйіп, шүкірін айтып жатқанда, іздестіру тобындағы адамдар мен қалада баланы жоғалған естіп көрген тұрғындардың барлығы таң қалу әсерінде болды. Себебі табылған бала жоғалған балаға мүлде ұқсамайды. Расында да табылған бала жоғалған балаға еш ұқсамайды екен. Мұқият қараңызшы, беттің пішіні, шаштың түсі мен өсуі, мұрыны және көз қиығы. Бұл бір бала емес, 2 түрлі бала сияқты. Бұл оқиға кеңінен тараған соң интернет қолданушылары бұл табылған бала Скинуокер атты құбылғыш жаратылыс деп айтуда. Сонда жұрттың арасында Скинуокерлер деп аталып кеткен тылсым жаратылыстар кім болып келеді? Желі қолданушылары жүрісі аз жолдарда және түнгі ну ормандарда байқалатын Скинуокерлер туралы крипипасталық бейнелерді тарату арқылы жазылушыларды қорқытуда. Басқа сөздермен айтатын болсақ, Скинуокер қазіргі трендке айналып кеткені криппи кейіпкер болып кетті. Жануарлар мен адамдардың кейпін ала алатын бұл мақұлық кез келген жанды алдап, оны өзінің құрбанына айналдырмақ болады. Қазіргі әлеуметтік желілер мен YouTube, әсіресе TikTokта Скинуокерлердің видеоларын жиі байқай аламыз. Жалпы Скинуокерлер интернет фольклоры емес, жергілікті американдық мифологиясындағы кейіпкерлер екен. Олар жиі жағдайда қатыгез болып келеді. Адамдарды үрейлендіріп, өлтіруді ұнатады. Скинуокерлер тек түрлі бейнелерге ене қоймай, сондай-ақ адамдардың дауыстарын да сала алады. Мысалы, орманда көмекке шақырып жатқан адамдардың дауысын келтіріп, адамдарды алдап өзіне шақырып алады. Әлгі көмекке келген адам жақындаған сәтте жағдайға қолайлы бейнеге еніп, адамның сеніміне кіріп алады. Бұл құбылғыштар ғасырлар бойы адамдарды алдап, олардың орталарына еніп, алданған адамдарды баяу өлтіріп келетін болған. Көне тайпалар кезінен бастап қазіргі заманға дейін. That sounded like a kid.
or a goat. Иттің мұрны өтпейтін ормандар, тастанды қараңғы үйлер, адам оңай адасып кететін жерлердің барлығында скинуокерлер мекен етеді. Скинуокерлердің өз кейіпі, яғни ешбіреуге айналмаған түрі өте қорқынышты болып келеді. Ондай кейіпті көрген кез келген жан бірден қашуға тырысады. Дәл сол үшін скинуокерде бейнесі мен дауысын өзгертуге арналған қасиеті бар. Бейнесін өзгертіп, өз құрбанының қасында күнде болып, оның үрейіне тойып жүру, ал артынан азапты өлтіру бұл тек скинуокерге тән лас іс. Қазіргі интернетте скинуокерлер жайлы видеолар күн сайын көбейіп келеді. Ал адамдар болса орманда немесе далада, тастанды жерлерде көмекке шақырған дыбыстарды естіп, жоғалған адамдарға тап болсаңдар, көмектеспеңдер деп айтып жүр. Сонда бұның барлығы шын ба? Бұл нағыз ақмақтық, достар. Әлбетте біздің көзімізге көрінбейтін және біз білмейтін тылсым жаратылыстар өте көп. Бірақ жалған ақпаратты таратушылардың ормандағы көмек дауысына жоламаңыз дегені миға қонып шықпайды екені. Әрине бұл жай интернетте туған Слендермен сынды крипипасталық кейіпкерлердің бірі. Сондықтан әрдайым көмек қолын біреуге беруге дайын болыңыздар. Мүмкін дәл сіз жоғалған жанның өмірін сақтап қалатын шығарсыз. Ал жоғалып кейіннен табылған адамдардың өзгерген жүздеріне келетін болсақ, әрине 2-3 күн тіпті апталап адасқан, қарны аш, үлкен стресстен өткен адамның көзі банка болып, өзіне ұқсамай кетеді. Ал сіз бұл жайында не ойлайсыз? Өз ойларыңызды пікір алаңға жаза отырыңыздар. Мен барлығын оқып, ең күштілеріне жүрекше басып отырамын және де жауап беріп отырамын. Мінеке достар, бүгінгі видеода мен сіздерге трендке айналып кеткені скинуокер кейіпкері жайлы айтып бердім. Осы видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, оны таратып арнамызға тіркеле отырыңыздар. Бүгінге осы. Пазлға жазыл.